Шардара су қоймасы мерзімінен бұрын толып апатты жағдай болу мүмкін. Сырдария өзенінің жоғарғы жағындағы көршілес елдерден келіп жатқан су мөлшері бұрынғы жылдармен салыстырғанда биыл едәуір көп. Өткен аптада су қоймасына тәулігіне орта есеппен 42 миллион текше метр су құйылған. Сиымдылығы 5 миллиард 200 миллион текше метрлік су қоймасы тез толуда. Мамандар бұл мәселеге үкімет назарын аударуы қажет деп дабыл қағып отыр. Себебі Шардара еліміздегі ең үлкен су қоймасы. Егер арнасынан асса 34 мың халқы бар, 22 елді мекенді су басу қаупі бар. Экология, геология және табиғи ресурстар министрлігіне наурыз айына дейін Шардара су қоймасының толуын 70%-дан асырмау және Көксарай су қоймасына су толтырмау бойынша ұсыныс хат жолданған. Бұдан бөлек қауіпсіздікті қамтамасыз ету мен апатты жағдайдың алдын алу үшін үкімет деңгейінде штаб құру керек деп санайды шабаптылар. Қазіргі Шардара былтырғы жылы осы уақытта почти 2 миллиард 200 болған. Почти былтырғы осы күнмен салыстырғанда 100% артық болып отыр.